жылдары дүние салса, енді 43 жылы 100 алқындап қалған кезде, сонда ақындарға арнау деп шығып, ақындар қарсы алған екен. Бүгінде жақсылар мен жайсаңдардың басы қосылған әдеби рухани кеште тамаша кешіміздің алғашқы жылдығын осы ақындарға арнаумен ашып Аллаңызға бір үзуді орындап берейін. Есің кетсе ескен тыңда деп жатады ғой қазір. Жақындарым келіпсің, ертесе ділрезір, бал қоспалай келіпсің, жүргіні жер думандыр, сендер елге көріпсің, шаршы топқа төгілген, сөздеріңнай сағындым, көзге жылы көрінген, өздеріңді сағындым, алтын орда төрінден, қолыңдалып көріскен сәлем осы жапынды. Шаталғаным қыңшығым, сендер келді едегенде, бір отырдым бір шығып, менен қағып өлеңді, ұлғайды бір жарыстан, ұлғайды намысқа, көтермеші болып келдім, ақындарым марышқа, жүйрік болар ма, шашы өзге сермемей, қыран болар ма, қасқияғы өрлемей, жорға болар ма, төрт аяғы қайталмай, батыр болар ма, қалың жауды қайтармай, ақын болар ма, арқаңызы мен салмай, жиылған жұт қалайып, сөзіңі ұйып тапсамай. Сүйінбаймен атаған, қар өлеңді матаған, атын жаттап қаланлар, әлеуіңі матаған, кетшінбаймен орынбай, өлең сөздің орынбай, көрінеді сұрағы, кермен кешкен жолынбай, құлқынман бет бұлыншақ, майғы сарбас қуандық, бұлдырайды туғықсап, көңіліміздай ғымарғып, шөжемененге бір бай өлең жардың жұртынмай, біз солардың көреді, көп дауылдай боратып, сөз бастаңдар келеді. Шырға лайық елің бар, елге лайық ерің бар, төрі толған түлікті, құланда байтақ жерің бар, көгорайлы белің бар, айдың шалқар көлің бар, осыларды толмайтын ақындарың жөдің бар. Орынбай шашылай, сендер өзен басындай, ағытыңдар өлеңді, жазғы тұрғын тасқындай, нартай келен нұрлы бек, саясар туат жақсыбай, өлең жырды дүрілді, сөздеріңнің күшінін, жау жүрегі түршіксін, жырларыңды естіген дос құмардан бір шықсын. Деп жырлаған екен.